Жас ақындар, домбырашылар, шешендік өнердің өкілдері Ақберен конкурсында бас қосып бақ сынады. Осы жолы қала мектептерінен 100-ден астам оқушы қатысты. Толығырақ келесі сюжетте. Ақберен байқауы оқушылардың талантын ашуға, шығармашылық қабілеттерін анықтауға бағытталған. Қалалық кезеңі биыл нөмір 35-ші мектепте ұйымдастырылды. Оған 8-11 сынып оқушылары қатысты. Ақберен республикалық байқауы дәстүрге айналған шара. Оған шаһардың 28 мектебінен 101 оқушы қатысып бақтарын сынады. Ойнағаным жақсы, барлық қағысым бар, постановка басқаным бар, отработаны бар. Жалпы аталмыш сайыс 6 аталым бойынша өтті. Қатысушылар ортаға шығып, өлеңде оқыды, домбырамен ән айтып, шығармада жазды. Негізі байқау 6 номинация бойынша өткізіледі. Ол шешендік білгірлер сайысы, көркем сурет сайысы, эссе жазу, ақындар мүшәйрасы, ақындар айтысы және ұлттық аспаптарда ойнау. Осы 6 номинация бойынша оқушылар қатысып отыр. Енді осы қалалық кезеңнің қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер Павлодар дарыны, бос уақытты қамту және балалардың дарындылығын дамыту орталығының дипломдарымен марапатталады. Павлодар қаласының білім бөлімінің және те осы 6 номинация бойынша бірінші орын алған, яғни жеңімпаздар, олар қараша айында өткізілетін облыстық кезеңге қатысады. Ақбереннің әділ қазалқылары қатарында тілшілер, журналистер мен ақындар болды. Олар байқаудың берері мол деп отыр. Алғашқы Ақберенге өзім қазылық етуге қатысқаннан бері қазір балаларды есімізге алсақ, сол балалар осы өздерінің қатысқан салалары бойынша, мысалы айтысқа қатысқан балалар қазір айтыс өнерінде жүр. Театрға, қойылымдарға қатысқан балалар, мысалы Астананың шабыт оқу орнында оқитындарын білемін. Сондықтан бұның өзі түрткі болды деген сөз осы. Журналистиканы таңдаған, филологияны таңдаған балалардың көбін білеміз, түлек болып шығып кетті. Міне солардың ізбасарлары одан әрі даму үшін осы байқаулар қажет. Сонымен қалалық кезеңнен сүрінбей өткен оқушылар қарашада өтетін облыстық кезеңге жолдама алады. Одан жүлделі болғандар республикада өңір намысын қорғайтын болады. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс Ақпарат.